Қайырлы күн. Бүгін міне митингге келгем сағат 3-ке. Сол міне Сартбек ағамыз екеуміз міне соның телефонынан. Өйткені үйден шығып міне нелердің арасы, двордың арасымен келе жатырмыз. Үште не еткен кішкене бөгеліп қалдық, өйткені мына бір-бірімізді көріп күтіп қалдық бірінші, екіншіден мына кептеліс, сосын дағы мына әлгі соны аңдығандардан қашып шығу оңай емес. Сол айтарлығым. Соны міне келе жатырмыз енді беттеп не ауланың ішімен. Сол қазағым, өйткені көрдіңіздер ғой, міне бүгін жетібайлықтар шығып нетіп жатыр, өздерін талап қойып, экономикалық талап қойған, енді сол қойған талаптарына жетті деп естідім. Бірақ шын айтса енді әрине ар жағында оның экономикалығының ар жағында саяси талаптар тұр. Енді бұл барлығы осылай халық үйреніп, осылай нетеді. Ақтауда көтеріліп қолдап жатыр Жаңаөзенді. Міне сол осылай халқым осындай әрекет етпесек өзгеріс болмайды, айтарлығым. Иә, өте аламыз ба? Міне мына жерден ағам қуыс-қуыстан. Ал аға, өзіңіз не дейсіздер? Жетіп алайық дейсіз ғой? Жетіп алайық. Иә. Міне. Өйткені қазір алдымыздан шығады бұлар қитұрқы әрекет. Өйткені бәлен неде нелерді болдық. Өйткені мыналар неше түрлі адамдарды нанимать етеді. Әдейі жаңа аялдамада да тұрды біреулер. Міне уже халық жақындадық. Сол. Я быстрее вас сейчас Бабужан приехал. Міне қараңыз. Міне уже собырлары келді. Қараңыздар. Міне. Уже. Міне собырлары келді. Міне қараңыз. Міне. Жігіттер. Әкел, әкел менің. Телефон алса. Спокойно, не говори. Әкел. Сотовый әкел. Сотовый әкел деймін. Қазір беремін саған.